Салам! Бу технополов ньюс, сіздер болян яна мен Ситора ва Фарис. Коршма елімізге хам анча болыпты. Корсатуч конча янгеліклер ескерішке хам үлгуріпты, лекен сіз бұндан асло хафа болмайн, чунки асасисы технологиялар дуниосы нымалар болыоткенлігін хабарингіз бор. Энді са, янгеліклерге отсек, қаны кеттік. Бүгін сіздер білен, хұрак отучылар үшін ердан бередіккен мосламалар хақыда геплешсек. Американың Vitals Clip компаниясы 10 елден ордық, хұрак отучылар үшін мақсус мосламаларыны ішлеп чықаршар екен. Бұ, мақсус мұнштук болып, оның ікті өлчамы мөчуд. Оддейсі еркеклер үшін мосләшкен, кішкенасы есі айоллар үшін мосләшкен. Уш бұ мұнштукның ішләш механизмы күйдегеті ва жүді хам оддей. Сіз оғыз бошлығыңызге манашу мұнштукны жолештірасыз ва болды. Яны башқа хеч қандай ұрынышларының керегі ек. Озу хұрак қандай пайда болады дерсіз балки. Хозыр мен сізге бұны чүнтіру берішге харекет қырмын. Хұрак нафас йолыдан өтеоткен хава оқымының тосықларге дүш келіші давамыда юзеге келедіген тавыш хысапланады. Яны сіз чалқанча йоткеніңізді озыңыз ошылып қолышы мүмкін, екі юмық болген халатты хам, тіліңіз азгіні арқыге кетіп, у бош әшкерлігі сабаплі. Кичкінегіні тосық хасыл қылады ва нафас өтішіні қиынлаштырады ва. Шу жарайонда есі тауышлар юзеге келады. Vital Sleep компаниясының ішлеп чықарген мосламасы есі сізнің оғыз бошлығыңызге жолешкенеден кейін, тіліңізні бітті халатты ұшлап тұрады ва хұрак өтішінің алдына алады. Шындай қылып, ұшпу мосламаны ішлетіш үшін, әвәлсіз оны ұсық суге солып, 45 секунд давамыда ұшлап тұрышыңыз керек болады ва азгені боша генеден кейін құрылманы мақкем тішіліп, өз қолыпыңызіне есеп оласыз ва бұй есі сізге әнші құләліклеріні тәшкел етеді. Бітті қызық фактіні айтып отаман, хұрак отаяткен адамның тауышы 112 децибелгече еті барышы мүмкін. Бұй есі яныңызды худды вертолет тепеге көтарлеткен дек тауышке оқшайды. Асосисы есі хұрак отаяткен адам бұл хақыда ұмуман тасауырге еге болмаслиге, сезмаслиге ва хаттоги чүйге хам кіріп чықпаслиге мүмкін. Vital Sleep мосламасыге келедіген болсек, у Американың FAD, яни Food and Drugs Administration назарададан өткен, бұ дегені уның инсонге кеч қандай саламатлиге зарары йоқ, яни саламатликке хеч қандай хаф тудырмайды. Энді эсі, бұрос 3D принтерлар хақыда хам гепләшіп отсак, біләсіз ке 3D принтерлар хайотымызды өз мақиятыге еге, яру анчыгіні яқшы орнашып олген, бұз 3D принтерлар орқалы түрлі хіл детальларны, екі болмаса фигураларны чықаза оламыз. Сіз интернеттен хохлеген деталь моделіні юкләп олып, өзіңіз хохлеген моделіңізні, яңеге деталіңізні чықазышыңіз мүмкін. Агарда сіз 3D принтерлар хақыда малымат олышыны істесәңіз, екі болмасам, оның қандай тұрлары болышыны хохлесәңіз, мана изоқларда езіп қолдырын, фаризаке сілерге чүндіріп берішке харекет қыладылар. Шындай ма? Шындай. Германиялік дизайнер ва меморчы Стефан Хенрих 3D модельлер дүниесіні өзгертірішке қарар қылды. Ус Синтратек компаниясы білен біргелікті 3D принтер орқалі кроссовканы ішіліп чықшыке қарар қылды ва бұның ұдасыдан чықты. Дизайнер ва меморның айтшыге қарагенді ұшпы кроссовканы сіз кейіп, Бигфут, яке қор адамлар дейк өзіңгізнің кетіңгізден із қолдырышыңгіз үчін бұ жүді хам айны мұда кроссовка екен. Хош, техно-ашпазлар, сіз нема дейсіз, бұнда ойық кемді сынап көрген болардыңгіз мү, екі ең, бұ сізге қызық болар мүді, екі ең, өзіңгіз хам изоқларда езіп қолдырышыңгіз мүмкін. Нема болген тағдырда хам, бұнда 3D құйылмалар, екі деталлар 3D принтерлерінің немаге қолдырлігіні көрсатып беріш үшін жүді хам яқшы мысал. Агар есіңгізді болса, Avengers-нің бірінші қысмыда Тони Старк, яны темір одам портал орқалы өтіп, ядровый бомбаны койнатке юналдырген едім. Бұ есі, одамларыны анча ілхомландырадыген холетлерден бірі болды. Реал хайотта эсі койнат хавсілігіні тәмінләш үчін анчы гіні олымлар өз кәшуетлеріні олып борышмақта, яни очышмақта. НАСА 26 сентябрні жүдаха мұхым күнлерден бірі деп үзоқ беріп отты. Яни үнді 26 сентябр күні дарт зонды астероид білен тұқнашар екен. Агарда сіз зонд нымалігіні білмасангіз, яна үзоқларда езіп қолдырын, чүнкі біздің яңымызда фаризаке борлар ва ұллар албатта сізге бұның нымалігіні чүнтір береді. НАСА олымларының әчіге қарагенді ұшпы зондтан мақсат астероидке ұ ұрылгеч астероидның йоналшы, яни курсыны өзгертірішідір. Бұ білен біз олдындан ерге хав тұғдырыеткен астероидларының йоналшыны өзгертіріш орқалы ер юзіні құтқарып қолыш харекет қылыш үчін хозырда қылниоткен ішлерден бірі. Агарда ұшпу сынам муафақатли отадыген болса, онда олымлар ер телескоплары орқалы йоналшы өзгерген астероидны
kuzatib borishlari, u haqida ma'lumotlarni yig'ishlari mumkin. Biz esa olimlarni olqishlagan holda 26-sentyabrni kutib qolamiz. Virtual hayotda nimalar bo'lyapti deysiz balki. Keling unda Sony kompaniyasining yangi PSVR 2 ko'zoynaklari haqida gaplashsak. Yaqindagina Sony kompaniyasi PlayStation VR 2 ko'zoynaklarini sotuvga qo'yish haqida aytib o'tdi, ammo uning aynan qachon yoki bo'lmasam qancha turishi haqida hech qanday ma'lumotlar berilmagan. Hozir esa ushbu ko'zoynakning konfiguratsiyalari haqida biroz gaplashsak. Sony o'z saytida ushbu ko'zoynaklarga shunday ta'rif beradi. Hozir o'qib beraman. Escape into world that feel truly real, ya'ni haqiqatdan realdek bo'lgan olamlarga qochish. Ya'ni siz ushbu ko'zoynakni taqish orqali butunlay boshqa olamga sho'ng'ishingiz mumkin. Buni esa ko'zoynaklarga joylashtirilgan OLED displeylari ta'minlaydi va juda ham takomillashtirilgan ovoz ham sizni boshqa olamga sho'ng'ishingiz uchun yordam berishi mumkin. Sony qurilmasining OLED displeyi 2000 ga 2040 o'lchovga ega. Bundan tashqari, unda siz yengil linzalar qo'yilganligi sababli o'yin seanslarini yana ham osonlashtirishingiz mumkin. O'yindagi ovoz esa sizning bosh va tana harakatlaringizga moslashadi. Ya'ni siz turgan holatingizda VR dunyodagi odamning yoningizga kelib, quloqingizga nimadir pichirlaganini ham to'liq his eta olasiz. Yangi PlayStation VR 2 ko'zoynagining yana bir qulayliklaridan biri uning USB portiga bittagina kabel orqali ulanishidir. Bitta kabelni olasiz, ulaysiz va butunlay VR dunyoga sho'ng'iysiz. Nima ham derdik? Virtual dunyodan birozgina chetlashgan holda Toshkentga qaytsak. O'zbekistonda ham IT va dasturiy ta'minot sohalarini rivojlantirishga yo'naltirilgan loyihalar ham yo'lga qo'yila boshladi. Jumladan, MyGov.uz'ning xabar berishicha, prezidentimizning 2022-2023 yillarda axborot kommunikatsiya texnologiyalarini yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga binoan 2023 yildan boshlab har yili yoshlarning axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasidagi startaplari uchun 1 million dollardan pul ajratilishi kutilmoqda. Oramizda bu startapi bor yoshlar uchun ancha yaxshi imkoniyat deb o'ylayman. E'tibor bergan bo'lsangiz, juda bir qiziq paradoks bor. Narsalar kichiklashgani sari uning narxlari shuncha oshadi negadir. Nega bunday deyapsan dersiz balki, hozir bilib olasiz. Ear Micro va Klipsch kompaniyalari birgalikda yangi quloqchinlarni taqdim qilishdi. Ushbu quloqchinlar haqida veb-saytda nima deb yozishganini bilsangiz, yo'g'e, shunaqasi ham bo'lar ekanmi deb o'ylab qolishingiz mumkin. Hozir mana shu ta'rifni o'qib beraman. T10 garnituralari bu shunchaki oddiy quloqchin emas. Haqiqiy simsiz mini garnituralar, unga sun'iy intellekt, sensorlar to'plami, bir nechta kirish va chiqish va kuchli displeylarga ega bo'lgan o'z operatsion tizimida ishlaydigan kichik 4 yadrolik kompyuter ham o'rnatilgan. Foydalanuvchi interfeysi esa deyarli cheksiz imkoniyatlarni taqdim etadi. Ya'ni ovoz, bosh harakatlari, imo ishoralar yordamida siz telefonsiz qurilmani boshqarishingiz mumkin. Endi esa ushbu qurilmaning narxiga keladigan bo'lsak, avval veb-saytda ular 649 dollar atrofida sotilishi kerak edi. Lekin Klipsch kompaniyasi ularning custom, ya'ni individual tarzda yig'ilishi mumkin bo'lgan versiyasini sotuvga qo'yishdi. Agarda siz ushbu quloqchinlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, uni ishlab chiqarishda ishlatiladigan materialni tanlashingiz yoki bo'lmasam old panelini bezash uchun ishlatiladigan materialni ham tanlashingiz mumkin bo'ladi. Ular keramika, yog'och, charm yoki karbondan iborat bo'lishi mumkin. Natijada minimal qiymati 649 dollar bo'lgan quloqchinlar endi esa 2800 dollar atrofida sotilyapti. Eng qimmat quloqchinlar esa 4450 dollar atrofida sotilayotgan ekan. Ushbu quloqchinlar bronza qoplamasi, 24 karatli oltindan iborat va uning old tomonida uglerod paneli va keramika ramkasi mavjud. Shunaqa gaplar. Aytgandim-ku, narsalar qancha kichiklashgani sari ularning narxi shuncha oshib boradi. Sizda bunday holatlarga yana qandaydir misollar bormi? Xo'p, shunday qilib texnoshpazlar, bunga lab hamiz o'z nihoyasiga yetgani yo'q, chunki siz hali like bosib obuna bo'lmadingiz. Biroz vaqt beramiz ham. Bo'ldim? Unday bo'lsa, keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, xayr.